жақсы. Келіңіз. Қандайсыңдар? Өзіңіздер жақсыңдар ғой? Агатты алып дайырдап қойыпсыз. Ола, помидор егейді деп. Атайын, мен сол базарға барып, бүгін көп помидор алып келдім міне. Помидорды егейді. Бұнан өзімнің қолыман келбеген үшін сізге атайын келдім, мәжеке. Бізге түшіндіріп өтсеңіз, помидорларды деге қанты егеді. Бізде суыны қойып тұрып, мұнда ексеген болады. Анан ар қылды қылып егетті, екі түрде емі. Бір қылғы адамдар қатты су жоқ деп тұрып, мұнандай қылып тұрып, мұнандай қылып егіп қолменен. Анан кейін су береді бұға. Суды құят, тамыр-тамырмен ұттыру. Ар бірінің түйге мұндай құйып шығады. Азыр бұның бір бетіне... Салынған агаттың бір бетіне егіш керек екен, ә? Оғада, бір бетіне. Орталығы қанша алыш керек бұның арасында? Орталығы бір қарыш, бір қарыштан ашық, мұнандай алыс ексе, бұның жаңғы түйген немесі, чоң көшті болып жақшына ұнытты. Анан жақын егіп қойсы, майда ұп қалады. Ошын үшін, біз еккенде мұндай алыс-алыс қылу екенізді. Бір қарыштан кішіне көрек болыш керек. Бір қарыштан ашық қалыш керек та. Мына түйгенде помидорлар балалап, мындай көбейіп, мына оғдарылып, аны бұл жағы неме оғанда бұяққа қайры қалында дағы мына бала түйгені көшті жақшына болып алады та. Егер жақын егіп қойған болсаң, болдым, майда ұп қалады. Майданан көрі баяғы чоңы жақшы ғой помидордың. Ошон үшін біз егеміз мынаны. Алыс-алыс мұнанда қылып егеміз. Мұнанда қылып сайып. Бізге азыр бұл агат алынды, помидорларды егіп атамыз. Бұны еккеннен кейін артынан су беріш керек, да? Бұны еккеннен кейін азыр емі пример гранты осы, шлангын ап келіп тұрып, ағызып қойып қойып өрет, жөкі, әр біріге. Анан аңғыча су жоқ болған болса, чөгін қойып тағын, әр бірінің тамырыға қойып шығыш керек. Зәк қылып. Анан кечесі баяғы немеменен тамыр қармап қалады. Помидор ештеке болмайды ұшанда. Ұшында қылу егеміз. Болғарыс күнен алыстырақ егеміз. Егер жақын егіп қойсың, ал деле, майда ұп қалады. Анан баяғы әрнерсенің чоңы жақшы да. Баяғы тамат қайнатқанда қазанға салып, нанда көшті жақшы да. Өсімдікті шауып, оттып, оттан шығарып, ол қарашыңа, өзіңі балық. Бір қылғылар егет дағын таштап атады. Ей, болотта, базардан аламда деп жоқ. Мынаны еккеннен кейін қараш керек. Астайды қараш керек аны. Себеп дегенде, күзгіге қайнатауыз деп анандай болуызды, әрекет қылып қышқыға. Ошон үшін, дайым қарап, жақшы чалып, кесегіні майдалап, майда қылып. Жерді қандай болсын ке, жұмшақ қылыш керек та. Көмді салы, оттып. Қарап тұрсаң, ана мұна чоңойып, мұна бала құшақтағынан кейін болды, чөп көйен баш бермейді. Бұл өзіден өзі кете береді өсіп. Ана мұна помидорлар базарда әр қылды шығып атады. Ана біз мұнан дайқылағыз, қазық қағағыз, дейірік бұл. Мұна жерде жатып қауаш үшін, мөе баш қармағаннан кейін. Баяғыны қазықты қағып, ошоға мұна өскеннен кейін, мөе құшақтағынан кейін. Мұнан дайқыл жатқызып қойсаң, пүше береді. Сонын шығатаны. Ал жанағы сіз жығаштарды қойып баға байлап қойсаң, ол жегі түп чиривейді. Чиривейді, құрт жевейді. Бая көм сағамыз да себебі. Анан дәрі сабайыз, дәрі қолдың бойыз. Ошон үшін біз көрінші көм қолдың бойыз. Құнар бақты өтілі көршілер, біз сіздерменен біргелікте Қара Сұрайына қарашты Орай ғайлына келдік. Әжеке өзіменен біргелікте молдерге татнақ қайғылып, помидор көшеттерін орнаштырып баратауыз. Емі құдай бұрыса, емі бұлар қашан жетіліп қалады, қайсыл айларда бұш қалады? Азыр, мұна азыр сайдық бі, азыр сайсақ, май, июн, июлға барып тұрып, неме ұп қалады, пұшып қалады. Июн, июлдарда пұш қалады? Июн, июлдарға барып пұшады. Адам есі ұрбатыр өшілі сіздермен бігелікте біз қайрадан июл айларында шыл жерге келіп, әжекемізден чоғы еккен помидорларызан бір соның қылып тұрып, жапалақтың шакарауынан жеп кетеміз. Адам есі бізден алыстауаңыздар, сізге әжеке чоң рахмат, шыншалық біздің көрермандарға қантып, жазғы мезгілдегі жер-жеміш көшеттерін тура отырғызуш бойынша айтып берген сөзіңізге. Сіздерге дағы рахмат, ішіңерге игілік тілейм, дайым ұшынтып жүре бергіле.